Ол сіздің ауылыңыз, жаңағы Ақши деген ауыл, жаңағы үйіңіз осы мына Алматы мен Нарынқолды жалғап тұрған үлкен күре жол бар, тас жол. Осы жолдың бойында. Иә. Сол жолға, жаңа тура Ақшиден өтетін тұсына сіз Дәркембай Шоқпарұлы даңғылы деп ат қойғызыпсыз, рас па осы? Мен қойғызған жоқпын. Мен 2001 жылы мынау Францияда Рен деген қала бар, осы біздің Алматымен бауырлас қала. Соның 2001 жылы 10 жылдығы болды. Алматы мен жаңағы Рен қаласының бауырласқанына. Соған байланысты сол қалада Экспо 2001 деген үлкен халықаралық көрме ашылды. Мен барып сол көрмеге қатыстым. Сол көрмеде бір көрме жасап, сонда бір әлемнің әр түкпірінен 80 мемлекеттен жаңағы келіп болған көрмеде болдық. Сонда жаңағы олар жақсы қабылдады, француздар. Содан кейін сонда бір жарты айдай жүріп қалдым. Мен сол жерде жүрген кезде ауылдастарым, менің жерлестерім жаңағы көкемізге бір сюрприз жасайыншы деп, мен келгенше жаңағы мен тұрған көшенің атын кәдімгі ненің әлгі шешімін шығарып, жергілікті әкімшіліктің, сосын кейін әлгі аудандық жаңағы ономастика комитеті деген бар, соның шешімімен жаңағы мен тұрған көшені Дәркембай даңғылы деп атап қойыппын мен келсем. Сізге ұнады ма? А? Сізге Енді ұнады ма маған ол осы атаған? Ұнасын, ұнамасын, олар болып кетті ғой, енді не істейсің? Мынау ана жылы осы сіз бір